Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Бүгін біз ұбытта кездесетін есептердің бірін шығаратын боламыз. Есепті бастамас бұрын, осы есепке байланысты теорияны айтып өтейін. Бұл жерде шыны туралы есеп берілген, сондықтан да ұбытта кездесетін шынылардың барлығының формуласын жазып шығайық. Ең бірінші бізде терезе шынысы бар. Бұл бізде натрий 2О көбейтілген кальций О көбейтілген 6 силициум О2. Бұл бізде кәдімгі терезенің шынысы деп аталады. Терезе шынысы. Одан кейін тағы бізде калий 2О көбейтілген кальций О көбейтілген 6 силициум О2 бар. Бұл бізде химиялық шыны деп аталады. Химиялық шыны деп аталады. Одан кейін бізде калий 2О плюмбум О көбейтілген 6 силициум О2 деген формула бар. Бұл бізде хрусталь шынысы деп аталады. Хрусталь шынысы деп аталады. Так, осыдан кейін тағы бізде ұбытта кездесетін силициум О2 бар. Бұл бізде кварц шынысы деп аталады. Кварц шынысы. Одан кейін, так, бізде тағы сұйық шыны бар. Бұл бізде натрий 2 силициум О3. Бұл бізде сұйық шыны. Сұйық шыны деп аталады екен. Так, міне 5 формуланы жазып шықтым. Осы 5 формула бізде ұбытта кездесетін бүкіл шыныға қатысты формулалар екен. Осыны дәптерлеріңізге жазып аласыздар. Ал біз есепті шығаруды бастаймыз. Так, есептің берілгенде шынның құрамын күрделі дейді. Баяу балқитын шыны алу үшін сода, әктас, құм пайдаланылған. 200 кг шыны алу үшін бастапқы заттардың массасын сұрап тұр. Так, ең бірінші реакция теңдеуін жазып шығамыз. Сода дейді, натрий 2CO3. Натрий карбонаты плюс әктас, кальций CO3 және де құм, силициум О2. Бұл жерде сода деп тұр, соданың өзін айтып тұр, сондықтан да натрий CO3-ті алдық. Ас содасы емес, ас содасының формуласымен шатастырмаймыз. Ас содасы мен кәдімгі соданың формуласы екі түрлі екен. Так, бізде реакцияның нәтижесінде шыны алынды, яғни терезе шынысы алынды. Натрий 2О көбейтілген кальций О көбейтілген 6 силициум О2 екен. Так, реакцияны теңестіреміз. Силициум аяқта 6, 6 қоямыз алдына. 6 силициум О2 де 6 силициум О2. Так, реакцияны есепті ары қарай шығарайық. 200 кг шыны дейді. Міне, шынының үстіне. Так, өзгертейін. Қызылға. 200 кг қояйық. 200 кг деп. Бұл жерде килограммды граммға айналдырмаймыз. Себебі бізде есептің берілгенде міне килограммен сұрап тұр. 200 кг. Так, енді біз натрий 2О, кальций О көбейтілген 6 силициум О2-нің МР-ін тауып аламыз. МР-ін тауып алу үшін не істейміз? МР, натрий 2О көбейтілген кальций О көбейтілген 6 силициум О2. Так, МР-ін таба алатындар да бар, таба алмайтындар да бар, сондықтан да жазып өтейін мен. Бізде натрийіміз менделік кестесінде атомдық массасы 23-ке тең. Оны 2-ге көбейтесіздер. Плюс оттегіміз 16-ға тең, 16-ны қосасыздар. Плюс кальций бізде 40-ға тең, оттегіміз 16-ға тең. Плюс, так, бізде силициум 28-ге тең, оттегіміз нешті 2, сондықтан да 16-ны 2-ге көбейтесіздер, 32, плюс 32. Силициум О2-ні алдында 6 болғандықтан, осына жақшаның ішіндегін бәрін 6-ға көбейтіп жазыңыздар. Міне, осының нәтижесінде осылардың барлығын есептеп шыққанда бізде шығады екен 478 шығады екен. 478. Жазып қояйын, 478 шықты. Так, 478 шықты. Енді ары қарай не дейді? Бастапқы заттардың массасы дейді. Мына үшеуін сұрап тұр бізде. X1, X2 және X3. Осы үшеуін сұрап тұр. Енді әр қайсының M1-ін табамыз. Натрий 2CO3-тің мынандай болып M1-ін тауып шығамыз. Натрий 2CO3-тің бізде MR-і 106-ға тең екен. Кальций CO3 бізде 100-ге тең. 6 силициум О2 бізде 360-ға тең. Яғни силициум О2-міз бізде 60-ға тең. 60-ты 6-ға өтеміз. 6-6-тың 36, 360-ға тең болады екен. Енді есептейміз барлығын X1-ді. Так, X1 табайық. X1 тең. 106-ны көбейтесіздер 200 кг-ға. 200 кг-ға. И бөлесіздер 478-ге. Бұл жерде бізде 44,135 шығады екен.
kilogram. X2'mizi esipteyik. X2'mizi esipteginde 100'ü 200'ge köbeytesiztir. И 478'ге бөлеткенсиздер. Бул жерде 41 бүтүн 184 чыгат экен. X3'ümüzü esipteyik. X3'ümüz 360'ı 200 kilogramı kubitestir. İ 478'ge bölestir. Bu yerde bizde 150 bütün 16 kilogram şatke. 16 kilogram. Bizde bu obotta ja, kub variantların birinde gelgen. Mine A variantına ikinci variant, mine üçüncü variant. Esiptin cevapları osılay boladı ki ikiyen.